Дмитрий Морозов, конькимен жүгіру. 1996 жылы 28 шілдеде дүниеге келген. Қазақстан Республикасының халықаралық дәрежедегі спорт шебері. Конькимен жүгірумен 9 жастан бастап айналысады. Жетістіктері 3000 және 5000 метр қашықтықта Қазақстан Республикасының рекордын орнатқан. 2020 жылы АқШ-тың Милуоки қаласында өткен 4 құрлық чемпионатының күміс жүлдегері. 2021 жылы Калгари қаласында өткен 4 құрлық чемпионатының жеңімпазы. 2018 жылы Минск қаласында өткен студенттер арасындағы әлем чемпионатының қола жүлдегері. Бейжің олимпиадасында 1000 және 1500 метр қашықтықта жарысады.